Бәріне сәлем достар, сіздермен бірге жеті каналы. Қазірде әлем қарқынды даму үстінде. Сонымен қатар технологияда қалысар емес. Бүгін біз сіздерге Жапониядағы ең ақылды роботтарды ұсынамыз. Geminoid High 1. Бұл роботтың басталуы 2006 жылдан басталған болатын. Роботтың ұсқыны иесіне, яғни Хироси Исигуро профессорға ұқсатылған. Хироси Исигуро халықаралық ізгезуші болып жұмыс атқарады. Geminoid қазірде түрлі көңіл-күйлерді көрсете алады және де сөйлеп, жан-жақтағы заттарды бақылай алады. Мүмкін Geminoid болашақта бұдан да мықтырақ болатын болар. Айко әйел кейпіне келтіріліп жасалған. Бұның басқа роботтардан айырмашылығы, оның байқампаздығы және де ауруды сезінуі. Сонымен қатар, шағын мәтіндерді оқып, түрлі түстер мен заттарды ажырата алуы. Робот Теспиан мәтіндерді оқи алады және де ең эмоционалды робот болып саналады. Ол бірнеше театрлық қойылымдарға да түсіп үлгерді. Ол өзімен сөйлесіп отырған адамның эмоциясын тани алады. Тіпті уайымдаған адамды жұбатуға дейін тырысады. Адамдарға қосылып, күле де алады. Қазірдің өзінде Теспиан 20-ға жуық тіл біледі. Бізде бастапқы орында Асимо. Мүмкіндігі шектеулі жандарға арналған ең алғашқы робот. Сонымен қатар Асимо секіре, жүгіре де алады. Оның жүгіргендегі жылдамдығы сағатына 9 километрге дейін жетеді. Ғалымдар Асимоны болашақта қарт адамдар мен мүмкіндігі шектеулі жандарға көмектеседі деп жоспарлауда. Асимо жылдан жылға даму үстінде. Мүмкін болашақта қарт адамдар мен мүмкіндігі шектеулі жандардың нағыз серігіне айналатын болар. Осымен видеомыз соңына да жетті. Бұл тек қана жапондықтардың жасаған роботтары болатын. Ал әлемде бұдан да мықты роботтар бар. Егерде осы видеоға 100 лайк жиналатын болса, әлемдегі ең мықты әрі ең ақылды роботтарды айтамын. Ал келесі видео қандай болғанын қалайсыз? Комментарияға қалдырып кетіңіз. Арнаға жазылып лайк басуды ұмытпаңыз.